Assalamu alaikum қазақ елі, ексер YouTube арнасынан стайл TikTok. Жетісу облысы Көксу ауданында бүгін түстен кейіннен бастап жексенбіге дейін мал базары болады. Осыдан бұйыртса осыдан 800 теңгемен Талдықорғанға, ары қарай 400 теңгемен Көксуға барамыз. Ары қарай тағы біраз жер жаяу Көксу мал базарына барамыз. Көксу мал базары бүгін түстен кейіннен бастап Шығыс Қазақстаннан Ұзынағашқа баратындар жолда келіп демалады, және алыс жолдағылар бүгін кешке келіп алады. Бүгін кешке әрбір қақпадан кіруге болады, әрбір малға, сиырға да, бұзауға да 2000 теңгеден алады. Ақпа жауап болады, бірақ ашып кіргізсең кіруге болады. Алыстан келгендер демалады. Бүгін базар болады. Алып сатарлар, жаңағы мал іздегендер, қолы бостар бүгіннен бастап баруға болады. Бұйыртса мен де бүгін әбеттен кейін барамын. Бұйырған малды аламын. Ал енді қақпадан бүгін түнімен мал басына 2000, сиыр бұзау болса да ертеңнен бастап 1500. Ішіне кіргесін тағы қорада ақшалады. Көп қора бос емес, қораның барлығын үнемі алып сатарлар сатып алған. Бос қора болса ақшасын төлеп ненің ішіне, мал базарының ішіне кіргеннен кейін қораға 10 000 теңге төлейсіз. Ал бұл сіздің жаныңыздан шығатын ақша. Және ол түстен кейіннен бастап жексенбіге дейін малды ертерек ала алсаңыз, сат алсаңыз, сат алыңыз. Сат алмасаңыз асхана, жатар орын, ақша, артық ақша керек болады. Бұл жерге барғаннан кейін қарныңыз ашады, тоңасыз, күндіз түндемей жүресіз, малыңыз өткенше базар күндіз түні болады. Солайдан солай дайын болыңыздар. Бұйыртса бүгін айтайын дегенім, барып мал алғалы баратырмын. Мал аламын. Орындары бар қорада. Сол алған малдарымды сол базарда тағы да үстінен бір 10 000-нан жоғары пайдасына қызығып сұрағандар болса, беріп те жіберуім мүмкін. Солай істеп жүрмін. Айтайын деген уақытым болса, бүгін мал базардан шамалы малдың бағалары туралы нақтылы анау елдің аузындағы айтып тұрған емес, анау анадан сатып алды, өтіп кеткен бағаны рұқсат берсе иелері саламын. Анау мына нақтылы мыншаға өтті анау. Соның үшін тіркеліп, жазылып, лайк басып, алдын ала салған видеомды TikTok'тағы, YouTube'тағы оқырмандарым лайк басып, жан-жаққа тарап жіберіңіздер. Нақтылы базардың бағасын білетін боласыздар бұйыртса. Және бір қосымша айта кетерім, қазір базарға шымкенттіктер, өзбекстандықтар және қырғызстандықтар келіп жүрген жоқ. Мен базарда жүргеніме 3-4 ай болды. Шекара жабылғаннан бері олар бізге келмейді. Оның алдында келіп жүрген еді. Осы сіздермен болған таң жарық. Сататын малдарыңыз болса хабарласыңыздар. 8707 680 6066. Семіз малдарыңыз болса Алматыға барып келсек те болады. Аман сау болыңыздар.